أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا يا كريم 11-ші дәріске келдік. Әл-ахду әл-тhamин 8-ші өсиет фи икрамил уламаи ва иджлалихим ва тауқирихим. Ғұламаларды құрметтеу, ғұламаларды ұлықтау және ғұламалардың қадірін білу. Бұл өсиет өкінішке орай біздің қазіргі заманымызда өте көп адамдардан жоғалып жатыр. Бұл өте маңызды өсиеттердің бірі. Білім үйренген, білім білген, білім оқыған, шарғи білім оқыған ғалымдарды көретін болсаңыз, оны құрметтемей қоймаңыз. Өйткені бұл пайғамбарымыздың өсиеттерінің бірі. Ухида алейна әл-ахдул ам мин расулиллахи саллаллаху алейхи вассалам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам бізден жалпы серт алды. Не нәрсеге? Ән-нукримал улама ва нуджиллахум ва нуаққирахум. Ғалымдарды құрметтеуде, ғалымдарды ұлықтауда, ғалымдардың қадірін білуге бізден естеді, серт алды. وَلَا نَرَى لَنَا قُدْرَةً عَلَى مُكَافَأَتِهِمْ وَلَوْ أَعْطَيْنَاهُمْ جَمِيعَ مَا نَمْلِكُ. Және қараңыз, ғалымдардың қадірін біз білген болмаймыз, және ғалымдарға лайықты деңгейде сый көрсеткен болмаймыз дейді. Тіпті біз бүкіл бар нәрсемізде, өзімізде не нәрсе бар, соның барлығын ғалымға беріп қойсақ та, біз ғалымның несін ақысын өтеп бере алмаймыз деп жатыр. Яғни осындай деңгейге жетуіміз керек біз ғалымдарды құрметтеуде дейді. Ау хадамнахум әл-умра куллаху. Немесе ғұмырымыз біткенше ғалымдарға қызмет жасайтын болсақ, біз оның несін хақысын өтеп бере алмаймыз деген сенімде болуымыз керекпіз. Осындай деңгейде құрметтеуіміз керекпіз. وهذا العهد және бұл өсиет قد أخل به غالب طلبة العلم والمريدين. Бұл өсиетке көп шәкірттер не істеді? Бейжай қарап қойды дейді. Көп шәкірттер амал етпейтін болып қалды қазіргі заманымызда. Фи тариқи суфияти әл-ан. Тіпті сопылық жолдағы муридтердің де көпшілігі, мурид деп, яғни сопы ұстаздың қасында сопылықты үйреніп жүрген шәкірттерді мурид деп айтады. Осыншама сопылық жолында жүрген қаншама муридтердің бұл өсиетке бейжай қарап қойғанын білеміз дейді. Хатта ла такаду тара ахадан минхум яқуму биуаджиби хаққи муаллимихи. Тіпті олардың көрмейміз дейді. Тіпті олардан мұғалімінің, ұстазының хақысын өтеп жатқан, хақысын орындап жатқандарын ешқайсысын көрмей қаламыз кей кезде дейді. وَهَذَا دَاءٌ عَظِيمٌ فِي الدِّينِ. Және бұл діндегі ең үлкен дерт. Расында бұл дерт. Бауырлар, бұл үлкен дерт. Егер сіз ғұламаларымызды біз құрметтемейтін болсақ, ұстаздарымызды құрметтемейтін болсақ, біздің дініміздің тек қана артқа кеткенін байқаймыз. Бүкіл дініміздегі болып жатқан жаманшылықтардың себептерінің бірі осыда болады. Өйткені біз ғалымдарымызды құрметтемегеннен кейін оның айтқан, діндегі айтып жатқан, шариғатта айтып жатқан дұрыс амалдарына мүлдем амал етпейтін боламыз. Осылайша біз дінде не істей береміз? Тек қана әлсірей береміз. Мынау шейх айтпақшы, шынымен де бұл өте үлкен ауру, дініміздегі аурулардың бірі бұл. Муъзинун бистиханатил илми. Яғни ғалымды құрметтемеу білімді кемсітумен бірдей болады. Истиханатул бил илм, яғни білімді төмен санауды білдіретін, біздің демек білімге деген сондай құрметіміз жоқ екендігін білдіретін нәрселердің бірі екен. Ва би амрин мин амрина. Және де осы біздің дінімізде, осы біздің ісімізді төмен санаудың белгілерінің бірі деп жатыр ол. Би ижлалил улама. Би ижлалил улама саллаллаху алейхи ва саллама. Жоқ, мына жерде би амрин мин ман амарана би ижлалил улама саллаллаху алейхи ва саллам. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам бізге бұйырған, мынау әмір болып жатыр, бұйрық. Ғұламаларды құрметтеу, ұлықтау деп, ұлықтаңдар деп пайғамбарымыздың бұйырған бұйрығына не төмен санау болып қалады деп жатыр. Фасара ахадухум яфжуру аля шейхихи. Құдай сақтасын. Сөйтіп кейбір шәкірттерді көресің дейді, өзінің ұстазына өзі не істей бастайды? Бір опасыздық жасай бастайды.
hatta yasira shaykhuhu yudahinuhu wa yumalliquhu hatta yaskuta anhu. Тіпті ұстазын көресің дейді, өзінің шәкіртінен қорқып, өзінің шәкіртіне жағымпаздана бастайды. Не үшін? Оның жамандығы оған келмесін деп шәкіртінен есейді, осындай бір көңілін таба бастайды. Осындай деңгейге дейін шәкірттің құрметсіздігін көріп жатамыз дейді, Алла сақтасын. Фәлә хаула ва ла қувата илля биллахил алиyyil азим. Енді бұл кісі қатты қайғырып айтып жатыр. Ла хаула ва ла қувата илля билла деген сөз айтып жатыр. Вақад балағана анил имам Науауи. Қараңыз, имам Науауиден жеткен, имам Науауидің бұл оқиғалары, бұл істері бізге өте үлкен, өте үлкен не болу керек? Өте үлкен өнеге болу керек баршамызға. Аннаху дааху яуман шайхуху ал-Камал ал-Ирбили. Имам Науауидің ұстазы ал-Камал ал-Ирбили деген кісі болған. Осы кісі ұстазы имам Науауиден не істеп жатыр? Лиякула мааху. Онымен бірге тамақ жеу үшін, дастархандас болу үшін не істеп жатыр? Қонаққа шақырып жатыр имам Науауиді. Фақала, сол кезде имам Науауи айтып жатыр. Я сайиди, қараңыз қандай әдеп. Я мырзам дейді. Я ұстазым, я мырзам. Уафуни мин залика. Мен сізден кешірім өтінемін. Мені кешіріңізші. Фа инна ли узран шар'иян. Менде шарғи үзірім бар. Мен сіздің шақырған дастарханыңызға бара алмаймын дейді. Фатаракаху. Сөйтті де не істеді? Ұстазының несіне дастарханына бармады деп жатыр. Яғни ұстазы да оғаны кешірді, кешірмен қарады, және де бұл кісі де бұған не істемеді, бармады. Фасаалаху ба'ду ихванихи. Сосын бір бауырлары, бір достары одан сұрап жатыр, қараңыз. Ма заликал узру? Я имам Науауи, қандай үзір бар? Ұстазың қонаққа шақырған кезде бармай қоятындай, қандай үзірің бар деп сұрап жатыр. Сол кезде фақала имам Науауи айтып жатыр, қараңыздар, қандай терең деңгейдегі түсінік, қандай жоғары деңгейдегі әдеп, қандай құрмет. Ахафу, мен қорқам дейді. Ан тасбиқа айну шейхи иля луқматин фаакулуха ва ана ла ашур. Ұстазымның көзі дейді, бір тамаққа түсіп қойып дейді. Енді соны ұстазымның көзі түсіп қойғаны мен білмей, байқамастан соны мен жеп қоюдан қорқам деген. Бұл өте жоғары деңгейдегі әдепсіздік дегенде. Мен сол үшін ол ұстазыммен бірге неге барамайым деген, дастархандас болып дастарханда отыра алмаймын деген. Бұндай ұлық деңгейдегі әдепке, ұлық деңгейдегі құрметке және осындай жоғары деңгейдегі түсінікке тек қана ұлы адамдар ғана жеткенде. Көрдіңіздер ме? Адамның ұлылығы осындай нәрседен көрінеді. Ва кана радiyallahu анху иза хараджа лид-дарси лияқра'a аля шейхихи. Және имам Науауи өзінің ұстазынан дәріс алуға үйінен шығатын болса, ятасаддақу анху. Қараңыз, ұстазының атынан бір садақа беретін болған екен. Қараңыз, қандай деңгейдегі әдеп десеңізші, фит тариқи, жолда бара жатып, дәріске бара жатып, мынау менің ұстазымның атынан деп бір садақа беріп қоятын болған екен. Не үшін? Бима таяссара, яғни шамасы келгенше. Ва яқулу, және өзіне былай деп айтады екен. Аллахумма стур анни айба муаллими. Аллахым, ұстазымның айыбын менен жасыра көрші деп дұға жасайтын болған. Қараңыз, имам Науауи біліп жатыр, оның ұстазы масум емес, пайғамбар емес, періште емес. Барлық адамдар қателеседі, барлық адамдар күнә жасап қояды, барлық адамда бір дұрыс емес жағдайлар орын алады. Осы ұстазымның айыбын, барлық адамда айып бар да, осы ұстазымның айыбын менен жасыра көрші деп жатыр. Неге бұл нәрсені айтып жатыр? Өйткені адам өзі құрметтеп жүрген, өзі ұлықтап жүрген адамнан бір айып көріп қалатын болса, оның жүрегіндегі құрмет деген нәрсе азайып қалады. Оның құрметі азайып қалатын болса, ол оның ұстазынан алатын білім азайып қалады. Ал имам Науауи осыны қаламай жатыр, қараңыз. Хатта ла тақа айни лаху аля нақисатин. Ұстазға деген бір кемшілік көзқараспен мен қарап қалмауым үшін дейді. Осындай дұға жасап отыр. Вала яблуғуни залика анху мин ахадин. Және осы ұстазымның айыбы ешбір адамнан маған жетпесе екен деп жатыр. Ешбір адам маған келіп, ұстазың мынандай істеді деп айыптарын маған айтпаса екен деп дұға жасайтын болған дейді, қараңыз. Радiyallahu анху. Осындай деңгейдегі құрметпен, осындай деңгейдегі әдеппен имам Науауи аталды. ثم من أقل آفات سوء أدبك يا أخي مع الشيخ أنك تحرم فوائده. Және қараңыз, ұстазыңа әдепсіздік жасайтын болсаң, ең төмен деңгейдегі саған келетін жамандық, ол не деп отыр? Ұстаздың пайдаларынан, ұстаздың берекетінен махрұм боласың. Болды, сен ол ұстазыңнан уже не істей алмай қаласың, білім үйрене алмайсың, болды. Одан ешқандай білім келмейді саған. Фаимма, немесе бикатмиха анка буғдан фика, ол сіздің бойыңыздағы әдепсіздікті көріп,
сізге ашуланып, сізге ренжіп, немесе өзі айтпай қояды, өзі жасырып қоюы мүмкін. Ва имма анна лисанаху янақиду ан идахил маани лака, немесе сіздің әдепсіздігіңіз үшін Алла тағаланың жазасы ретінде сіз оның қасына барған кезде ұстазыңның тілі күрмеліп қала бастайды. Яғни күрмеліп қалу дегеніміз ұстазыңызға үлкен бір Алла тағала тарапынан илхамдар келе бастамайды. Одан кейін ол не істейді? Сіздің алдыңызға ашылып, пайдалы нәрсе айтпайтын болып қалады да. Міне, бұл осы апаттардың бір түрі. Хатта фәлә татахассалу мин каламихи аля шайин. Сөйтіп ұстазыңның сөзінен ешқандай бір пайдаға не істей алмай қаласың, қол жеткізе алмай қаласың. Та'тамиду алейхи уқубатан лака. Бұның несі сыры жаза ретінде деп жатыр. Бұл жаза Алла тағаладан болатын. فإذا جاءه شخص من المتأدبين معه. Одан кейін дәл сол ұстазға әдепті шәкірттердің біреу келетін болса не болады? Инталақа лисануху, тілі ашылады ұстаздың. Одан кейін не айта бастайды? Лаху ли мауди'i сидқихи ва адабихи ма'аху. Оның жүрегіндегі шыншылдығы үшін, оның жүрегіндегі әдебі үшін ұстаздың тілі ашылып, ешкімге айтпаған керемет сырларды, керемет даналықтарды сізге айта бастайды. Фаулима, осылайша бізге білінді, أنه ينبغي للطالب أن يخاطب شيخه بالإجلال والإطراق وغض البصر. Шәкірт ұстазымен сөйлескен кезде ұлықтық деңгеймен сөйлесу керек, жоғарылау деңгеймен сөйлесу керек, және көзін төмен түсірген халде сөйлесу керек екен ұстазымен. Қараңыз, біздің мысалға ұстаздарымыздың үйреткен әдепті сөздерінің бірі, ұстазына сөйлескен кезде я сайиди, я маулая деп осындай сөздермен сөйлеседі. Яғни мырзам, ұстазым деген сияқты сөздерді қосып сөйлейді. Кама юхатибул мулука. Қараңыз, шәкірт ұстазымен сөйлескен кезде патшамен сөйлескен сияқты сөйлесу керек деп жатыр. Жоғары деңгейдегі әдеппен. Бәлки патшадан да жоғары деңгейде не істеу керек? Әдеп көрсете білу керек деп жатыр. Вала южадилуху қатту би'илмин истафада минху. Және ұстазынан үйреніп қалған, алған бір үйренген біліміменен ұстазымен не істемесін дейді? Таласпасын, тартыспасын деп жатыр. Фи уақтин ахар, басқа жолдары. Илля аля сабили та'арруф. Тек қана соның дұрысын білу, үйрену мақсатта ғана не істеуге болады? Ұстазымен бір талас тартысқа, яғни ғылыми тартысқа түсуге болады. Әйтпесе жаңағыдай тәкаппарлықпен, ей ұстаз, сен кеше былай деп айтып едің, бүгін былай деп айтып жатсың ғой деген сияқты әдепсіздік деңгейдегі немен талас тартысқа ешқашан бармау керек. Сол кезде ол адам не істеу керек? Енді ұстазында кейде болады. Мысалға, бір апта бұрын бір мәселенің үкімін басқаша айтты. Бір апта өткеннен кейін дәл сол мәселенің үкімін бір аптадан кейін басқаша айтып жатқан болса, яғни сөзі бір-біріне қарама-қайшы болып қалды. Бұл көп адамдарда болады, көп ғалымдарда болады. Тіпті имам Шафи мысалға, бұда екі мазхаб бар имам Шафиді, Алла тағала рахмын алсын. Мазхаб қадим және мазхаб жадид, ескі көзқарасы және жаңа көзқарасы. Тура сол сияқты адамда не істеуі мүмкін? Бір-біріне қарама-қайшы болған екі түрлі үкім болуы мүмкін. Сол кезде ол не деп айту керек дейді? Қараңыз. Фаяқулу, я сайиди, я мырзам, ей мырзам, сами'накум туқаррируна амси хилафа хада. Кеше сіздің бүгінгі айтып жатқан мәселеңізге қарама-қайшы мәселе айтқаныңызды естідік. Фамада та'тамидуна алейхи. Ал енді қазіргі айтатын сөзіңіз қайсысы? Соны айтып жіберіңізші. Минат тақрирайни, осы екі көзқарастың, екі үкімнің қайсысын қазір ұстанасыз? Хатта нахфазаху анкум. Осы мәселеңізді сізден жаттап алуымыз үшін бізге осыны айтып жіберіңізші деп не істеу керек? Әдеппен сөйлеп алу керек екен. Әдеппен сөйлеп соның несін түсініп біліп алу керек екен. Ва наху залика минал алфази аллати фиха раихатул адаб. Яғни осы сияқты әдептің иісі шығатын кез келген сөздермен, кез келген соған алып баратын ишаралармен не істеу керек екен? Шәкірт ұстазымен сөйлесу керек екен. Ва казалика, тағы да сол сияқты لا ينبغي له أن يسعى على وظيفته أو خلوته أو بيته بعد موته فضلا عن حياته. Тірі кезіндегі сөзін айтпай қойық дейді. Ұстазы дүниеден өтіп кеткеннен кейін сол ұстазының вазифасына, ұстазының мансабына, ұстазының отыратын бұл халуа дегеніміз сопыларда болатын мәселелердің бірі. Халуа дегеніміз жеке бір орын дайындап қояды, сол жерде ол тек қана Алланы еске алумен айналысатын жерлер. Бұны халуа деп айтады. Немесе үйі, мысалы дүниеден өтті, үйін қалдырып кетті, соның үйіне барып тұрып алу деген сияқты мәселелерден не істеу керек? Сақтану керек деп жатыр. Мүлдем ондай нәрсеге кіріспеу керек, ондай нәрсені ойламау керек. Тек қана илля ли даруратин шар'иятин, егер шарғи себептер, шарғи үзірлер болса ғана оған не істеуге болады? Ұстазының мансабын алуға болады. Тахруджу алал адаби ма'a шейхи, ай тарджуху
алал әдеби ма шейхи, және оның мансабын алған күннің өзінде де ұстазына деген жоғарғы әдебі басым болып тұрған халде не істеу керек, соның несін, вазифасын алу керек. Мысалға, ұстаздың вазифасына қазір дүниеден өтіп кеткеннен кейін оның орнына отыратын ешкім жоқ болып жатыр. Сізге міндетті осы кезде отыруға, яғни сізде шарғи үзір бар, шарғи себеп бар, осы кезде болады, бірақ әдепті тастамастан деп жатыр. وكذلك тағы да сол сияқты لا ينبغي له أن يسعى على أحد من أصحاب شيخه أو جيرانه فضلا عن أولاده. Тура сол сияқты дейді, қараңыз, ұстазының достары болса, ұстазының көршілері болса, балаларын айтпағанда деп жатыр. Балаларын мүлдем санамағанда, тіпті көршісінің өзін жаман сөзбен істемеу керек, атамауымыз керек біз деп жатыр. Ұстаздың көршісі осындай екен, көршісі пәленше екен, көршісі мынандай екен деген жаман сөздерден естемеуіміз керекпіз, мүлдем тілге тиек етпеуіміз керекпіз. Мына ұстазымның досы мынандай екен деген сияқты нәрселерді айтпауымыз керекпіз. Балаларын қоймағанда, санамағанда деп жатыр. Ал балаларын айту одан бетер дұрыс емес деп жатыр да. Илля فإن الواجب على كل طالب أن يحفظ نفسه عن كل ما يغير خاطر شيخه. Демек, шәкіртке жалпы қағида бол. Шәкіртке міндетті нәрсе сақтау керек не нәрсені? Ұстаздың жүрегін өзгертіп тастайтын нәрселерден өзі сақтану керек үнемі. Яғни қазақта сөз бар. Қазақ деген итің ұры дерсе намыстанатын халық дейді, қараңыз. Сол сияқты сіздің ұстазыңызға көршіңіз пәленше екен деп ату оған да жаман нәрсе, оған да дұрыс емес. Тек қана егер бір үзір болса, басқа бір жағдай болатын болса, сол кезде ғана рұқсат етіледі айтуға. Соны айтып жатыр. Ұстазының жүрегін өзгертіп қоятын, бұрып қоятын, сізге деген бір көңілін суытып қоятын нәрселерден сақтануымыз керек біз. Шейхихи фи ғайбатихи ва худурихи. Ұстазы жоқ кезде де, ұстазы бар кезде де осындай нәрселерден сақтану керек. Ва рауал Бухарию, және имам Бухари риуаят еткен, анна набия саллаллаху алейхи ва саллям, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, кана яджмау байна ар-раджулайни фи қатла ухудин, яғни фил қабри. Thumma yaqulu, Ухуд соғысында барсамыз білеміз, көп сахабалар шахид болады. Сол сахабалар шахид болған кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям бірнеше сахабаларды бір қабырға бірге жатқызатын болған. Үзір себепті. Сол кезде сол сахабаларды қабірге қойып жатқан кезде thumma yaqulu, былай деп айтатын болған дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Айюхума аксару ахзан лил Qur'an. Қайсысы Құранды көбірек жаттаған еді, қайсысы Құранға көбірек амал ететін еді деп пайғамбарымыз сұрайтын болған. فإذا أشير إلى أحدهما, егер мынау деп айтылатын болса, قدمه في اللحد, оны қабірге қоюда бірінші соны істейтін болған. Яғни пайғамбарымыздың өзі Құранға амал еткен, Құран жаттаған ғалымдарды не істейтін болған? Құрметтейтін болған, жоғары деңгейде. Демек, біз де не істеуіміз керекпіз? Құрметтеуіміз керек екен. قلت معنا أكثر أخذا للقرآن. Енді Құранды көп жаттаған, Құранды көп амал еткен деген сөздің мағынасы дейді. Ай أكثر عملا به مع قيام ليل أو واجتناب نهي. Бұл Құранға ең көп амал еткен адам дейді. Түнде тахажжудке тұрып, одан кейін Құранның тыйған нәрселерін тыйылып, Құранға ең көп амал еткен деген мағынада деп жатыр. ونحو ذلك وروى الطبراني والحاكم, имам Табарани және имам Хаким риуаят етті. وقال صحيح على شرط مسلم مرفوعا, және бұл хадис имам Муслимнің шартына сәйкес сахих деген, яғни аль-баракату ма'a акабирикум, береке сендердің үлкендеріңде деген. Яғни әл-акабир көп мағынасын білдіреді, үлкен деген. Біздің қазақ сөзінде де үлкен деген сөз көп мағынаны қамтығаны сияқты, бұл араб тілінде де үлкен деген сөз көп мағынаны қамтиды. Біріншісі жасы үлкен болған адам, екіншісі ғұламалар және әулиелер, бұлардың дәрежелері үлкен болғандықтан бұлар да не болады? Үлкен деген мағынада болады. Тіпті оның жасы кіші болса да, ол ғалым ба, ол білім оқыған үлкен кісі болып саналады да, жасы кіші болса да. وروى الإمام أحمد والترمذي وابن حبان في صحيحه مرفوعا ليس منا من لم يوقر الكبير ويرحم الصغيرة. Бізден емес үлкенін құрметтемеген адам және кішісін рахым етпеген адам бізден емес деген, қараңыз. وفي رواية للإمام أحمد والطبراني والحاكم مرفوعا ليس من أمتي من لم يجل كبيرنا. Менің үмметім емес деп жатыр. Үлкенді құрметтемеген адам, үлкенді ұлықтамаған адам, ويرحم صغيرنا, және біздің кішілерімізге мейірім төкпеген адам ол бізден емес. ويعرف لعالمنا حقه, және ғалымның хақысын білмеген адам, ғалымның әдебін білмеген адам ол бізден емес деп жатыр.
Wa fi riwayatin wa ya'rif sharafa kabirina. Үлкендеріміздің шарапатын білмеген адам бізден емес деген басқа бір риwayatlarda. Wa rawa at-Tabarani marfu'an, және имам Табарани риwayat еткен, тавадау лиман ta'allamuna minhu. Кімнен білім алып жатсаңдар, соған кішіпейілдік таңдыңдар деген қараңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям. Wa rawa at-Tabarani aydan marfu'an, және имам Табарани тағы да бір хадисте былай деп риwayat етіп жатыр. Thalathatun la yastakhiffu bihim illa munafiqun. Үш адам бар дейді. Осы үш адамды кемсітетін тек қана мұнафиқ қана кемсітеді. Демек, мұнафиқта біз білетін хадистерде үш белгі бар. Мына төртінші белгісі болып жатыр да. Үш адам, осы үш адамды кемсітетін адамды көрсеңіз, ол мұнафиқтың белгілерінің бірі екен де. Соның бірінші, зушшайбати фил ислам, исламдағы шашы ағарған адам деп жатыр, яғни қарт кісі. Соны кемсітетін, келемеждейтін адам, ол мұнафиқ деп жатыр. Уазул илми, екіншісі ғалым адам. Ғалым адамды кемсітетін, ғалым адамды келемеждеп, мазақ қылып, күлкі қылатын адам, ол мұнафиқтың белгілерінен деп жатыр. Уал имамул муқситу әл-хадис. Және үшіншісі, әділетті басшы. Әділетті басшы бола тұра, сол басшының кемшіліктерін іздеп, таңдап, теріп, оны келемеждеп, мазаққа қылған адам, ол тек қана мұнафиқ қана деп жатыр. وروى الإمام أحمد والطبراني بإسناد حسن. إمام أحمد және إمام طبراني حسن رواية تزبيك من رواية تجاتر عن عبد الله بن بسر قال سمعت حديثا منذ زمان. براز وقتاً بير مناندي حديث естіген едім дейді. إذا كنت في قوم 20 رجلا. Bir топ адамның арасында болып қалсаң дейді. Және сол топ адамның арасында 20 шақты адам. Ау ақалла ау аксара, немесе одан сәл аз, немесе сәл көп. Яғни 20 шамамен 20 шақты адамның арасында болсаң. Фатасаффахта вужухахум. Және сол 20 адамның әрқайсының жүзіне жеке-жеке қарап шыққан болсаң дейді. Фалам тара фихим ражулан юхабу филлахи азза ва жалла. Және сол 20 адамның ішінен қорқылатын, айбаты бар адам көрмеген болсаң дейді. Бұл деген сөз не? Қорқатын дегеніміз, сол 20 адамның ішінде бір адам бар, соның көзінше бір әдепсіз сөз сөйлеп қоюдан қорқу, немесе бір күнәлі іс істеп қоюдан қорқу, немесе бір дұрыс емес нәрсе істеп қоюдан қорқатын бірде бір адам жоқ болса, сол 20 адамның ішінде, фа'алам аннал амра қад раққа. Онда білгін дейді, біздің дініміз арасында қатты әлсіреп кетті. Яғни адамдарға дін деген нәрсе өте төмен болып қалды дегенін біле бергін деп жатыр. Біз қазіргі заманымызда осыған қарасақ болады, 20 адамның арасына кірген кезде соның арасында біз бір адам таба аламыз ба, сондай адам таба алмаймыз ба? Оның өзі тақуалығы бар, діні бар, білімі бар. Оның қасында басқалар анадан ұят болады, анадан ұят болады деген сияқты, оның бойында айбаты жоқ болатын болса, бірде бір адам жоқ болатын болса, осындай, онда дін не деп еді? Адамдар өзінің діндерін өздері төмендетіп қойды деген сөз дейді. وروى الطبراني مرفوعا لا أخاف على أمتي إلا 3 خصال. Мен өзімнің үмметіме 3 қасиет үшін қатты қорқам деп отыр. فذكر منها және осылардың ішінде وأن يروا ذا علم فيضيعونه ولا يسألون عليه. Яғни осы қорқатын 3 нәрселердің бірі, білімді адамды көріп тұрып, сол білімді адамды жоғалтып қойған адамдардан мен қорқам деп отыр. Үмметінен қалай жоғалтып қояды ол? Ол ғалымнан еш нәрсе сұрамайды. Жай ғана қасында жүреді. Дастархан болады, немесе жаңағындай қызметінде болады, бірақ еш нәрсе сұрамайды. Дініне қажет нәрсе сұрамайды. Бұл ғалымын жоғалтып қойған адам дейді. Wallahu a'lam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.